Коронавирустың алғашқы толқынында болған қиындықтар мен қателіктер алдағы уақытта қайталанбайды. Бұл Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Пазиловтың уәдесі. Қателіктер болмас үшін А, Б, С жоспары құрылған екен. Сонымен қатар үйлестіру тобы құрылып, оның мүшесі ретінде медицина орталықтарының білікті дәрігерлері тағайындалған. Өмірімізде ауырып, тіпті естіп көрмеген коронавирус инфекциясы аяғасынан келгенде халққана емес, денсаулық сақтау саласы да абдырап қалғаны рас. Алғашқы толқында біраз адамнан айырылып, дәр-дәрмекеде таласып қалғанымыз жасырын емес. Науқастардың саны күрт көбейіп, ауруханаларда орында жетпеді. Әрине, өкінішті. Бұл өкініштерді алдағы толқында болдырмас үшін Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасы білек сыбана кірескен. Тіпті бас дәрігер қателіктер қайталанбайды деп сендіруде. Осы жаз айында болған қателіктер болмайды. Ол ауруханаға жеңіл және орташа дәрежедегі аурулардың толқалының нәтижесінде төсек орындары болмай, ауыр жағдайдағы науқастардың сыртта қалып кетуі болмау мақсатында біз осындай алгоритм жасап қойдық. Маршрутизация пациентов деген болады, мінекей көрсетейін, бұл жерде анық бәрлігі жазылып тұр, осында қоюға болады. Яғни бұл жерде өзінің чек-лист бойынша жұмыс жасайды. Пандемияның екінші толқынында адам шығынын азайтып, халықты әуреге салмау мақсатында бүгінде провизорлық орталықтар саны артқан және дәр-дәрмек қоры екі айға жеткілікті екен. Сондай-ақ А, Б, С жоспары құрылған. Бұл жоспар туралы басқарма өкілі Жақсылық Мәуленов айтып берді. А, Б, С план дегеніміз, ол А дегеніміз, ол тұрақты жағдай қазіргі таңда. Және де екінші Б дегеніміз, ол жаңағыдай қазіргі эпидемиологиялық жағдайдың көтерілуі, науқастар санының көбеюіне байланысты. Ал жаңағы план С дегеніміз, ол пандемиялық жағдайда. Ол локдаунда қаланың бәрі жабылған жағдайда, я ықтимал болған жағдайда. Сол себептен осы сценарий бойынша дайындалды. План А-дан план Б-ға өту уақыты қаншалықты дайын болу керек? Б-ға өттік, осыншама адам болды, 3 сағаттың ішінде бүкіл провизорлық орталықтар, стационарлар және де жедел жәрдем мен емханалар план Б-ға дайын тұрады. Бұл өте маңызды. Ең бастысы, сырқаттанған науқастар жедел жәрдем көлігімен сандалмайды. Үйлестіру тобы орталықтармен байланыс орнатып, бос орынға жолдайды. Ал жедел жәрдем станциясындағы қоңырау қабылдайтын операторлар саны 30-ға дейін артқан. Бізде операторлардың саны 28 болған еді, бүгінгі таңда оны 30-ға жеткізіп отырмыз. Яғни күннен күнге шақыртуды қабылдайтын операторлардың санын көбейтіп отырмыз. Бұл, яғни мына жедел жәрдемге звондаған кезде бізде мынандай понятие бар, недозвон деген. То есть звондайсыз, түсе алмайсыз, түсе алмайсыз. Ол үшін қазір біз жақсарту мақсатында бірінші операторлардың санын көбейттік, екінші арнайы система ондай қазір недозвонды жасалмайды. Қазіргі таңда COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 5209 адамды құрады. Емделіп шыққандары 5129 адам. Өкінішке орай қаза болғандар 71 адам. Аруна Пернебек, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.